сақ болыңыз алаяқ әлеуметтік желі қолданушылар арасында алаяқтық жасап бөтеннің мүлкінде қол сұғушылар көбейіп барады ақшаға құныққан азамат оликс желісі арқылы тұрғынның сеніміне кірген сиыр сатпақшы болған жәбірленуші қомақты қаржыға алданып қалғанын айтады тергеу барысында істің ақ қарасы анықталды olix желісі арқылы зардап шегуші үш сиырын сату үшін жарнамаға қойғанын айтқан содан белгісіз біреулер үйіне келіп төрт түлікті сатып алып ақшасын екі күн ішінде беретінін айтып қолхат қалдырған алайда уәделескен уақытында ақшасын қайтармаған ең сорақысы күдікті үш сиырды төрт жүз теңгеге бағалап сатып жіберген қазіргі таңда қолды болған сиырлар заңды иесіне қайтарылды жәбірленушіге келтірілген жалпы шығын көлемі жеті жүз мың теңгеден астам тұрғындарды сан соқтырып кеткен күдіктінің ісімен бүгінгі таңда тергеушілер тиянақты жұмыс жүргізуде қазіргі таңда күдікті қамауға алынды